Солтүстік Қазақстанда бастау жобасы бойынша оқыту белсенді түрде жалғасып жатыр. Бүгін аталған бағдарламаға қатысушы жерлестеріміздің кезектілігі кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеруге кірісіп кетті. Олар бір ай көлемінде өңіріміздің 9 ауданы мен облыс орталығында білім алуда. Кейін бизнес жоспарларын қорғап, грантпен жеңілдетілген несиеге үміт артатын болады. Өз ісін бастауға ниетті жандармен әріптесім Байболат Бектемірұлы жүздесіп қайтты. Вы знаете, есть такое понятие, как знание и понимание. Чем они отличаются? 70-ке жуық петропавлдық партаға қайтып отырды. Олар бастау жобасы аясында бизнестің қыр-сырын меңгермек. Жайғана оқып, үйреніп қоймай, бағдарлама арқылы мемлекеттік көмекті еленгісі келеді. Яғни қаржылай қолдаудан үмітті. Курсты бизнес-тренер Нұргүл Болатова өткізіп жатыр. Маман бір ай көлемінде кәсіпкерлік негіздерін түгел меңгереміз дейді. Бастау жобасы 12 бірдей негізгі модульден тұрады. Оның аясында тыңдаушыны кәсіпкерлік негіздеріне баулаймыз, мемлекетті қолдау жайын талқылаймыз. Тағы істі дамыту, нарықты зерттеу тәсілдерін қарастырамыз. Оқыту екі түрде жүргізіледі. Оның біріншінде семинарлар, лекциялар мен практикалық тапсырмалар ұйымдастырылады. Ал екіншісінде қатысушылар жеке сұрақтарымен бизнес-тренерге келіп жұмыс жүргізетін болады. Курсқа қатысып отырған жандардың жас ерекшеліктері әртүрлі. Алған білімдері, меңгерген мамандықтары да дәл солай. Мысалы, Аяжан Әскерова жоғары оқу орнын тәмамдапты. Ол педагог-психолог екен. Сондықтан азаматшаға балалармен жұмыс істеу жеңіл, әрі өзіне ұл-қыздарды оқытқан ұнайды. Сол себепті қосымша білім беру бағытындағы менталды арифметика орталығын ашқысы келеді. Менталды арифметиканың басты мақсаты ол баланың ой өрісін, логикасын жақсарту, дамыту. Оған менің өзімнің жеке көзім жеткеннен кейін осы салада тоқтап отырмын. Жас ерекшелігі оқушылардың 4 жастан 16 жас аралығында және де оқу мерзімі 3 жылға дейін созылады. Бүгінде оқыту курстары Петропавлдан бөлек өңіріміздің 9 ауданында жүргізіліп жатыр. Осының арқасында 400-ден аса теріскелік білім алуда. Алдағы жоспар ауқымды. Облыстық кәсіпкерлер палатасының өкілдері курстарды жалғастырып, өңірдегі іскер жандардың қатарын 2500-ға дейін көбейткісі келеді. Осы жылдың басынан бастап, бастау жобасында біздің өңірімізде 990 азамат оқып шықты. Бүгінгі күні біздің мақсатымыз жылдың соңына дейін тағы да 1500-ға дейін жуық адам оқыту. Жыл басынан бері 800-ге жуық азамат бастау жобасы аясында қайтарымсыз гранттар алды. Және де 165 азамат жаңағы ауыл шаруашылық қаржылай қорынан несие алды, 6%-бен несие алды. Айта кеткен жөн, бастау бұрынғы бастау бизнес жобасы, енді жаңаша аталатын болады. Бірақ негізгі бағыты сол қалпы қалды. Яғни жұмысы жүрген және өзін өзі еңбекпен қамтыған адамдарды оқытып, жеке кәсіптерін ашуға негізделген. Байболат Бектемірұлы, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.